1991 жыл 20 желтоқсан. Қазақ елі тәуелсіздігін жария еткеніне 4 күн болды. Осыдан 30 жыл бұрын президент Нұрсұлтан Назарбаев бұрынғы 14 одақтас республикалардың тәуелсіздігін тану туралы жарлыққа қол қойды. Сонымен қатар ақыштың мемлекеттік хатшысы Джеймс Бейкермен телефон арқылы сөйлесті. Әңгімелесу барысында тараптар ертең, яғни 21 желтоқсанда Алматыда өтетін тәуелсіз мемлекет басшыларының кездесуіне дайындық барысын пысықтады. Осы кезеңдерден бастап, екі ел арасындағы экономикалық әрі достық қарым-қатынас қарқынды дами бастады. 94 жылы Вашингтонда бірінші рет тарихта қол қойылған демократиялық әріптестік туралы хартия. Қазақстан мен Ақшы арасында. Ол тарихта болмаған. Президент 20 желтоқсанда Қазақстан Республикасының азаматтығы туралы заңға қол қойды. Бұған дейін құжат жоғары кеңесте тиянақты қаралып, жан-жақты талқыланған болатын. Оның қалай қабылданатынын, кім қабылданатынын, қандай жастан қабылданатынын, қандай жағдайларда осы азаматтықтан айырылатынын бәрі тұр осы заңда 42 бабында тоғылған. Осы күні Қазақстан үкіметі совхоздар мен колхоздардан астық пен майлы дақылдарды конвертацияланған валютаға сатып алуға өкім шығарды. Бұл ауыл шаруашылығы министрлігі мен Қазынан өнім концернінің ұсынысы болатын. Біздің егіншілік жалпы ауыл шаруашылық директивтік тәсілмен басқарылатын сала, қашан себу керек, қашан жинау керек болсын, бәрін партия басқарып отыратын сол кезде. Ал енді ол кездегі мына енді ауыспалы кезең ғой. Сонда менің ойымша бұл шешім енді бұл төмен бағамен сатып күтпесін біздің Қазақстанның бидай деген амал шығар. Сондай соған барған шығар деп ойлаймын. Құжатқа сәйкес бір тонна бидайдың бағасы 85 ақш доллары, бірінші және екінші сұрыпты бидайдың бағасы 80 доллар болып бекітілді.